сәлеметсіздер ме, құрметті әріптестер және оқушылар? Біз сіздермен бір есепті қанша жолмен шығаруға болады айдарын одан әрі жалғастырамыз. Бүгінгі қарастырылатын тақырып әрекеттесуші заттардың біреуі артық мөлшерде алынған есептің шығару алгоритмі. Енді біз бұл есепті үш жолмен шығаратын боламыз. Бірінші әрине дәстүрлі әдіс, ең соңғысы бұл әрине лайфхак болады. Сондықтан да соңына дейін көруге тырысыңыздар. Бірінші, 4 грамм магний оксиді құрамында 15,75 грамм азот қышқылы бар ерітіндімен әрекеттескенде түзілген магний нитратының массасы дейді. Бұл есептің ерекшелігі неде? Бізде есепте реакцияға түсетін екі заттың да мәнін береді. Біз әрине есепті қайсының мәні кішкентай сол бойынша шығаруымыз қажет. Енді қалғаны бізде артық қалады. Енді біз дәстүрлі әдіспен шығарайық. Дәстүрлі әдіс бойынша әдеттегідей бірінші нені тауып алуымыз қажет. Бірінші реакция теңдеуін жазып алайық. Есептің шартында магний оксидіне азот қышқылын қос деп тұр азот қышқылы. Нәтижесінде әрине магний нитраты шығады. Магний нитраты және су шығады. H2O. Теңестіреміз. Енді екінші зат мөлшерін табуымыз қажет. Зат мөлшерін табу кезінде, құрметті оқушылар, біз реакция теңдеуіндегі реагенттердің алдына коэффициентті ескереміз. Енді зат мөлшерінің формуласы N тең масса бөлу молярлық масса екен жақсы білесіздер. Енді осы жерден магний оксидінің зат мөлшерін табу үшін біз не істейміз? Магнийдің есептің шарты бойынша массасы 4 грамм. Енді оны молярлық массасына бөлеміз. 40 грамм бөлінген мольге. Бірақ алдында коэффициентті ескереміз. Яғни магний оксидінің алдында реакция теңдеуі бойынша коэффициент 1. Сәйкесінше бізде 0,1 моль шығады. Дәл осылай азот қышқылының табамыз. Азот қышқылының зат мөлшерін табу үшін бізде есептің шартында 15,75 грамм берілген. Оны 63 грамм мольге бөлеміз. Әрине оның алдында коэффициент 2-ге көбейтеміз. Яғни азот қышқылының алдында коэффициент 2. Сәйкесінше бізде 0,125 моль шығады. Біз есепті мәні аз бойынша шығарамыз. Яғни есепті біз не бойынша шығарамыз? 0,1 моль бойынша. Егер де екеуін салыстырсаңыздар, қайсы кішкентай сан? 0,1. Сәйкесінше осы бойынша шығарамыз. Мынауымыз біздің 0,1 моль болады. Ал мынауымыз x. Мында алдында коэффициентті қоямыз. Өйткені зат мөлшері берілсе, алдына коэффициент қоямыз. Ал есепте массаны тап деп тұр, сондықтан астына молярлық массаны жазамыз. Моль. Сәйкесінше, біз енді үшінші нен табамыз? X-ті табамыз. X-ті тапсаңыздар, 0,1-нан 1-ді көбейтеміз, 148-ге бөлеміз 1-ге. Сонда 14,8 грамм шығады екен. Бұл да жауабына сәйкес келіп тұр. Яғни дәстүрлі әдіс бойынша есептің толық жауабын алу үшін 3 әрекет жасау керек. Реакция теңдеуін жаздық. Одан кейін реакция теңдеуі бойынша алдындағы коэффициенттерді ескере отырып, реагенттердің зат мөлшерін таптық. Үшінші мәні кішкентай, яғни зат мөлшері кішкентай бойынша біз пропорцияны шығардық. Енді екінші лайфхак әдісін қолданайық. Екінші оңайлатылған әдісін қолданайық. Бізде мұнда зат мөлшерін табудың қажеттілігі жоқ. Біз тағы да реакция теңдеуін жазып алайық. Магний оксиді қосу 2 азот қышқылы. Нәтижесінде әрине магний нитраты шығады. Ол есептің шартында айтылған. Магний нитраты қосылған су. Енді қараңыздар. Біз екі теңдеу құра саламыз. Яғни бірінші реакция теңдеуін жазып, екінші осы екі теңдеуді құрастырамыз. Мында 4 грамм дейміз. Сәйкесінше мынауымыз x1 болады. Мында астына молярлық массасын жазамыз 40 грамм деп. Моль. Сәйкесінше мынауымыз не болады? 148 грамм бөлінген моль болады. Осылайша x1-ді табамыз. x1-ді тапсаңыздар 4 көбейту 148 бөлінген 40 болады. Сонда 14,8 грамм шығады. Енді мен басқа түсті алайын сіздерге түсінікті болу үшін. Енді қараңыздар. Дәл осылай біз енді x2-ін табамыз. Енді онда біз нені қолданамыз? 15,75 граммды қолданамыз. 15,75 грамм мынауымыз x2 деп аламыз. Сәйкесінше мында 2 көбейту 63 грамм бөлінген моль болады. Ал мында 148 грамм моль қала береді. Енді осы жерден x2-ін тапсаңыздар не істейміз? 15,75-ті көбейтеміз нешеге? 148 грамм мольге бөлеміз 2 көбейту 63-ке. Сонда бізде 18,5 грамм шығады екен.
әрине есепте қайсының мәні кішкентай, сол дұрыс жауап болады. Біздің жағдайымызда дұрыс жауабымыз не болады екен? 14.8 грамм болады. Сонда сіздерге екінші әдісте реакция теңдеуін жазамыз, бірақ ешқандай зат мөлшерін табудың қажеттілігі жоқ. Осылайша екі пропорция құрамыз, екі пропорцияның қайсының мәні кішкентай, сол бойынша есепті шығара салады екеміз. Енді үшінші лайфхак әдіс. Енді лайфхак әдісін бұл әрине ОБТ-да қолдануға ғана болады. Өйткені ОБТ-да тек қана сіздер дұрыс жауабын тапсаңыздар болған, ал қалған шығарылу жолдары ОБТ-да маңыздылығы жоқ. Бізде есептің шартында не беріп тұр? Магний оксиді беріп тұр. Бірінші мәні беріп тұрған магний оксиді. Бізге нені тап дейді? Магний нитратын тап дейді. Біз яғни реакция теңдеуінде жазбаймыз. Магний нитратын тап дейді. Енді екеуіне ортақ магний бар. Енді мынауымыз не болады? 4 грамм, мынауымыз X1 болады. Ал мынауымыз не? 40 грамм, ал мынауымыз 148. Осы жерден X1-ді тапсаңыздар, әрине 14.8 шығады. Әрі қарай, есептің екінші мәні беріп тұрған бұл азот қышқылы, H2O. Бізге тағы да нені тап дейді? Магний нитратын тап дейді. Магний нитратын. Енді екеуінде ортақ не бар? NO3 бар. NO3 тең тұтының оң жағында екеу, сол жағында да екеу болу керек. Алдына екі қоямыз сондықтан. Мынауымыз 15.75 грамм, мынауымыз X2, мынауымыз 2 көбейту 63, мынауымыз 148 маляр массасы. Осы жерде X2-ні тапсаңыздар 18.15 шығады. Әрине, қайсының мәні кішкентай, соны дұрыс жауап ретінде аламыз. Бұл дұрыс жауабымыз 14.8 болады екен. Осылайша бір есепті 3 жолмен шығаруға болады. Яғни сіздер егерде олимпиадаға қатыссаңыздар, әрине бірінші жолмен шығарған дұрысырақ, өйткені сіздер толық балды алу үшін бүкіл алгоритмдерін көрсетулеріңіз қажет. Және өлшем біліктерін жазуды ұмытпаңыздар. Ал соңғы әдісі бұл ОБТ-ға қолдануға болады. Өйткені ОБТ-да бізде өлшем біліктері ешқандай бағаланбайды, тек қана дұрыс жауап бағаланады. Сондықтан да назар аударсаңыздар, үшінші жауапта реакция теңдеуінде үшінші жолда реакция теңдеуінде жазған жоқпыз. Сіздерге әдеттегідей Telegram каналға 5 есеп жіберіледі. Осы 5 есепті 3 әдіспен шығарып меңгеріп алыңыздар. Себебі неғұрлым бір есепті көп жолмен шығарсаңыздар, соғұрлым дұрыс жауапты алу ықтималдықтарыңыз жоғары болады. Назарларыңызға үлкен рахмет. Сау болыңыздар.